Бұқаралық жәмиеті институтларын қолап қуатлау мемлекеттің рауажлануында әхметлі саналады. Олий Мәжіліс жанындағы Бұқаралық жәмиеті институтларын қолап қуатлау жәмиетлік фондының Қарақалпақстан Республикасы бөлімі тарапынан 2025 жыл үшін жергілікті бюджет тарапынан грант, социалық бұйыртпалар һәм мемлекеттік субсидиялар ажыратылу бойынша әмелге асырылған жұмыстарға бағышланып, Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінде мәжіліс болып өтті. Мәжілісті Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесі жанындағы социалық шеріклік бойынша жәмиетлік комиссиясы басшылығы Мұрат Атамұратов басқарып барды. Күн тәртібінде Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі жанындағы бұқаралық жәмиетлері институтларын қолап қуатлау жәмиетлік фондының Қарақалпақстан Республикасы бөлімі тарапынан 2025 жылда әмелге асырылған жұмыслар бойынша есабаты тыңланды. Атап өтілгенінде 2024 жылы бұқаралық жәмиеті институтлары тарапынан мемлекеттік грант таңдауларына 120-ға жақын арыздар келіп түскен болса, 2025 жылы бұл көрсеткіш 300-ден асқан. Өткен жылы Олий Мәжіліс жанындағы жәмиетлік фондының Қарақалпақстан Республикасы бөлімі тарапынан жарияланған мемлекеттік грант һәм социалық бұйыртпалар үшін 1 миллиард 838 миллион сом қаржы ажыратылған. Ахметлі тарапы мемлекеттік грант жойбарлары 3000-ға шамалас бұқаралардың социалық машғалаларын шешуге жәрдемдесті. 2026 жылға да өткен жылғадан кем болмаған жағдайда 10 миллиард 350 миллион сомдық қаржы ажыратылып жатты. Боламыз параларымыздың бүгінгі күнде қиындап келе машғалаларды паралар жәмиет ұйымшыларымен біргелікте шешіп, социалық бұйыртпа бойынша да 6 жойбар келіп түскен. Сол 6 жойбарды әмелге асыру бойынша біргелікте жұмыс істейміз. 2026 жылы көбірек қайсы бағдарлар бойынша жойбарларға атып жатырсыз? Енді хақиқаттан тура 26 жылы мемлекеттік грант үшін біз 6 жөнеліс біз алғанбыз. Бұл зорлыққа ұшыраған аяқ қыздарымыз, балаларымыз, онан кейін миграциядан қайтқан параларымызды қолдап қуатлау, бәнтілік мәселесі, коррупция қарсы күресу мәселесі, қала берсе шеткі аймақтардағы мәселен параларымызды қинап тұрған нәрсе бұл су мәселесі. Өткен жылы 715 қожалықты біз сумен тәмінледік. Бұл бүгінге шейін мемлекеттік грант алған да бұл нәрсе болмаған. Енді жылдан біз осы нені көбейту үшін 2,5 миллиард бір суды тәмінлеу бойынша, ажырату бойынша 2,5 миллиард пұл ажыратып отырмыз. Мәжілісте бұқаралық жәмиеті институтларын қолдап қуатлау, мемлекеттік емес, коммерциялық емес шіркеулердің социалық белсенділігін асыру, сондай-ақ халықты қинап кетірген мәселелер шешіміне қаратылған жойбарларды қаржыландыру мәселелері де көріп шығылды. 2025 жыл davomida tanlovlar tekrarında ең бірінші сол халықтың социалдық мәселелері көріп шығылды. Яғни сол ең шеткі аймақтағы районларда халықтың мына үйлерін ремонтлау, су тартып беру, осыған міне социалдық мәселелерге қаратылған жойбарлар көріп шығылды. 2026 жыл үшін міне қазіргі уақытта сол социалық шеріклік комиссиясының жиналысында да айтып өтілді. Бұл бойынша есабатында сол грантлар көлемін асыру, сондай-ақ олардың темаларын міне парламент жанында комиссия тарапынан тасқылану көзде тұтылды. Сондай-ақ міне бұқаралық жәмиет ұйымшылары болған өз мемлекеттік емес коммерциялық емес өкімдері, ғалаба құрал уәкілдері, сондай-ақ міне бұқаралық өзі басқару ұйымлары тарапынан ұсыныстар келіп түсті, темалар. Міне сол темаларды көріп шығып, бұл біздер комиссия көлемінде көріп шығылды. Һәм сол келесі грант таңдаулары үшін социалық ахметке ие болған грант жойбарлары қойылды. Міне сол тегарда сол мемлекетіміздің социалық һәм саяси тарауында рауажландыруды қала берді, халқымыздың социал мәселелерін шешуде текарғы бір ахметлі грант жойбарлар болып есептелінеді. Мәжіліс давамында 2026 жылы ажыратылуы нәзерде тұтылған грант һәм субсидиялар, білімлендіру, денсаулықты сақлау, аял қызлар һәм жаслар белсенділігін асыру, экологиялық машғалаларды шешу сияқты ахметлі жөнелістерге қаратылуы айрықша ітібарда болды.